Облыс әкімі аппаратының басшысы Нұрділда Ораз онкологиялық ауыр дертпен күресіп жатқан науқастардың хал жағдайын сұрады. Ақжелеңділерді алғыс айту күнімен құттықтап, аймақ басшысының ризашылығын жеткізді. Науқас үшін медицина мүмкіндік, дәрігер дәнекер, бір кездері емі жоқтай көрінетін опыр дертінің де алдын алуға болады. Өңірде бұл сала дамып, әсіресе онкологиялық ауруларды анықтауға, емдеуге бағытталған заманауи құрылғылар қатары артып келеді. Білікті мамандар да бар. Облыс әкімі аппаратының басшысы ем қабылдаушылармен кездесіп, тезірек сауығып кетулерін тіледі. Денсаулықтарыңыз тезірек дұрысталып, орындарыңыздан тұрып кетулеріңізге мен тілектеспін шын жүректен. Біз енді облыс әкімшілігі атынан келіп тұрғаннан кейін бүгін алғыс айту күні бір кішкене ғана жылы лебізімізді білдіріп кетейік. Осы қарапайым өзіміздің азаматтардың жағдайын сұрап кетейік деген ниетпен келіп отырған жайымыз бар. Нұрділда Ораз онкологиялық диспансердің қызметімен танысты. Обыр дертіне шалдыққандардың арасында ерте түңіліп, аурумен күресті азайтатындар бар. Алайда мамандар бұл соңғы күн емес, емделеді дейді. Оңалту іс-шараларының пайдасы зор. Ем қабылдаушылар хал сұрай келген азаматтарға ризашылығын білдірді. Өте ризамын. Ондағы ұжымның барлығы да хирургияда жаттым. Өте бір секунд қасына реабилитацияда жаттым. Жанна Семерғалиевна несінде қазір радиологияда жатырмын. Өте жақсы. Қалай барлығы оңай ма, жасалып жатқан шаралардың бәрі? Ұнағанда да адамгершілікке жаңа өзінің айтқан жыл сөздің өзі адамға айтылған. Барлық жоғарғы мамандардан бастап төменгі персоналдың бәріне дейін қарым қатынас ауруларға өте тамаша. Бәріне де алғысым шексіз менің. Атқарушы орган өкілі аурухананы аралап, дәрігерлермен дидарласты. Мерекемен құттықтап, жауапты жұмысқа сәттілік тіледі. Науқастардың әрбір сағаты, әрбір минуты үшін, олардың өмірі үшін араша болып күресетін кімдер, ол біздің ортамызда отырған мына сіздерсіздер. Әрбір адам үшін, соның өмірі денсаулығы үшін күрескен қызметкерлеріміз үшін біз облыс әкімшілігі тарапынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Ұлт денсаулығы ұлттық жобасы аясында жеткен жетістіктеріміз көп. Өткен жылдың өзінде 12 медициналық нысан салынды. 81 арнайы көліктің кілті табысталды. Биылғы жылдың өзінде де мінекей 38 нысанды салу жоспарымызда бар. Бұның барлығы мемлекеттің қолдауы. Жиын барысында облыс орталығындағы медициналық мекемелердің мамандары аймақ басшысының алғыс хатына ие болды. Денсаулық сақшылары айтулы күнде еңбектері еленгеніне дән риза. Бағалап осындай сыя беру атыр. Медицина саласында 40 жылдан асып жұмыс істеп жүрмін. Қазір пенсиядамын, бірақ жұмысты жалғастырып жүрмін. 90-шы жылдары ең қиын жылдарда тастамай осы жұмысты жалғастырып жүрдік. Соны әріде жалғастырамыз. Еліміз тыныш болсын, жұртымыз аман болсын. Ақжелеңді Абзал жандар алдағы уақытта да тынбай еңбектеніп, ел алғысын арқалай бермек. Ернұр Кінәмәділбек Исақов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.